Түркістан облысының аумағында уылдырық жедел профилактикалық шарасы өтті. Шара барысында 10 қылмыс анықталды. Тексеру барысында табиғатты қорғау полициясының инспекторлары Келес ауданының 2 тұрғынынан 100 келіден астам заңсыз балықты, моторлы қайықты және балық аулау торларын тәркіледі. 8 сәуірде басталған уылдырық жедел профилактикалық шарасында Түркістан облысының полицейлері 10 экологиялық қылмысты, оның ішінде заңсыз балық аулаудың 6 жайтын анықтады. Браконьерлерден заңсыз ауланған 560 келі балық, 4 қайық, 2 электр ток көбейткіш, тор және басқа да балық аулау құралдары тәркіленді. Аталған жайт бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 335 бабымен балық ресурстарын, басқа су жануарларын немесе өсімдіктерін заңсыз өндіру сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Ішкі істер министрлігінің нұсқауына сәйкес балық қорғау органдарына балықтар уылдырық шашатын кезеңде заңсыз балық аулау браконьерлікке қатысты қылмыстардың құқықбұзушылықтардың алдын алу, анықтау мақсатында Түркістан облысының аумағында ағымдағы жылғы 8 сәуір мен 30 мамыр аралығында уылдырық жедел профилактикалық шарасы өтуде. Шара барысында Түркістан облысы полиция департаменті және сонымен қоса оның қала аудандық бөлімдері уәкілетті мемлекеттік органдармен бірлесе отырып, атап айтқанда Охотзоопром өндірістік бірлестігі қызметкерлері, сонымен қатар Түркістан облысы орман шаруашылығы жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясының қызметкерлерімен бірлесе отырып, облыс аумағындағы су айдындары аумағында рейдтік шараларды тұрақты түрде жүргізуде. Аталмыш іс-шара аясында тәртіп сақшылары 170-тен астам әкімшілік құқық бұзушылықты тіркеді. 20 адамға қатысты тыйым салынған құралдармен балық аулау үшін 20 әкімшілік хаттама толтырылды. Браконьерлік немесе өзге де экологиялық құқық бұзушылықтар жағдайында әкімшілік қана емес, қылмыстық жауапкершілік те қарастырылған. 31 мамырға дейін жалғасатын шараның мақсаты заңсыз балық аулау, браконьерлік және табиғат қорғау заңнамасын бұзу фактілерін анықтау. Арайлым Әпсағат, Олжас Құдайбергенов, Айға қоғамдық телеарнасы.